Маңызды жаңалықтардан бастайық. Облысымызда 13 адам болған УАЗ маркалы көліктің батып кеткен жерінде тосқауыл белгі болған жоқ. Бұдан өзге Нүркен ауылында да аттармен малдарын іздеп шыққан ағайындылар ажал құшқан аумақта да ескертпелер болмапты. Бұл туыстарынан айырылып, шаңырақтары ортасына түскен екі отбасының бірі. 13 адаммен суға батып кеткен УАЗ маркалы көліктің ішінде Серік Қаппаровтың екі бірдей жақыны болған. Сөзінше, әкімшілікте жүргізуші болып еңбек еткен ағасына ауыл басшысы көрші ауылдан адамдарды жеткізуді бұйырыпты. Бірақ діттеген жерге жетіп адамдарды жеткізбекші болған 56 жастағы Болат Мәжітов жалғыз ұлымен бірге сол кеткеннен оралмаған. Тұрғындар судың деңгейін көтерілген жерге жақындарымызды жіберген әкімдер ажал аузына өздері айдап апарды деп қапалы. Менің ағам баласымен шығады. Сол мәселе сол. Әкім неге, комиссия неге бірге шықпаған? Мәселе осында болып тұр ғой. Көрдіңіз бе? Сосын неге жаңағы неде, мысалы білет, судың деңгейі көтеріліп жатыр. Неге менің ағам жібереді, неге трактор жібермеді? Болат пен Жанболат Мәжітовтерден бөлек суға 13 жастағы өрімдей бала да батып кеткен. Олардың денелері тек келесі күні шығарылыпты. Үш адамның мәйіті УАЗ көлігінен бір шақырым жерде анықталған. Ал Жарлы ауылында екі ағайындының батып кеткенін өз көзімен көрген Сұңғат Көппалин судың арғы бетінен таңғы сағат 5-те әрең шығарыпты. Қар суы шайып өткен жолда ешбір тосқауыл белгінің болмағанын төтенше жағдайлар қызметкерлері бүгін ресми түрде растады. Ал жергілікті жүргізуші Болат Мәжітов ені 1,5 ұзақтығы 10 метрден асатын қауіпті аумаққа судың ағысын бақылап тұруға жіберілген деп отыр. Белгі болған жоқ, нақты өтуге болмайды деген лента арқылы жаңағындай әлде құмды төгіп деген сақылды басқаша ұйымдастырылып ондай болған жоқ. Біз айттық қой, жаңағы УАЗ осы жердегі переливті жаңағындай су ағынын қадағалау үшін жіберілген болады. Ал кісі өліміне қатысты қылмыстық іс қозғаған ішкі істер департаментіндегілер бір орында тұруы тиіс УАЗ маркалы көліктің не себепті Бесоба ауылына қарай бет алғанын анықтауға кірісті. Бесоба ауылындағы жағдай бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 001-ші бабы, яғни адам өлімі фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі таңда бұл оқиға бойынша жедел тергеу тобы құрылды. Ағысы қатты су өңірдегі небәрі 3 күннің ішінде 8 елді мекенді жайпап үлгерді. Кесірінен 21 тұрғын үй мен 44 аула қатты зардап шеккен. Алтын жарымда қауіпсіз жерге көшірілген 397 адамның 36-сы әлі баспаналарына қайтпапты десе де, облыс басшылары су тасқыны әлі де өршіп тұрған Қарағанды облысында төтенше жағдай жариялауға асығар емес. Ал еріген қар суына батып кеткен 5 адамның біреуі де тасқынның құрбандары болып танылмады. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.